Арнамызға жаңында қосылған барша көрерменге таң нұрлы болсын емес, қымбат көрермен тікелей эфирде қайырлы таң, Ақтөбе ақпараттық сасы бағдарламасы. Енді қайғылы оқиғадан бір шағымды жаңалықтарға бет бұрайықшы. Дәл қазір біздің қонақшы студиямызға келіп жайғасқан меймандарымыз бар. Жақында джиу-джитсудан ересектер арасында Моңғолияда, яғни Улан-Баторда әлем чемпионаты өтті. Жерлесіміз Евгений Макшанцев әлем чемпионы атанды. Қымбат көрерменіне өздеріңіз көріп отырғандай осындай бір алтынмен біздің жерлесіміз қуантып жатыр. Жаттықтырушысы Әшім Қали. Ассалому алейкум. Қош келдіңіздер. Евгений, құттықтаймын сізді жетістігіңізбен. Ассалам, рахмет. Енді Әшім аға, жалпы джиу-джитсудан ересектер арасында әлем чемпионы деп жатырмыз. Өзіңіз барып көріп қайттыңыз, өзіңіздің шәкіртіңіз. Сол бір жылдарға қашан басталды? Ең алдымен содан бастайықшы. Жағы өкінішке орай мен бір себептермен бара алмадым. Евгенийдің қасына енді Евгений ересек, 38 жаста енді телефонмен нетіп отырдық. Жаңағы бұл жерде қосыла кететін осы жерден тура 42 жыл бұрын сол Улан-Батыр қаласында әскерде болып содан бастаған біздің жауынгерлік күрестердің бастамасы сол жерде басталды өзімде. Соны кеше 14-нен түнде қарсы алдық Евгенийді. Енді Евгений өзі жасы 38-де. Соның 10 жасында келді бізге, содан 28 жыл осы жолда келе жатыр. Енді бірақ бұйырған алтын, әлем алтынын бұйырған бірінші рет. Жүлдегерлер болып жүрді. Жаңағы ерешесі, ММА дейміз ғой, соның алғашқы чемпионы Қазақстанның. 5 спорт күресінен спорт шебері. Ал енді қуанышымызда шек жоқ, жаңағы енді әлем чемпионаты. Біз олимпиада бағдарламасына кірмеген себептен біздің ең биік жарысымыз бұл әлем чемпионаты. Сондай қуаныштамыз. Евгений, әлем чемпионаты қалай болды? Саламатсыз ба? Чемпионат мира прошел очень хорошо, на высоком уровне. Участвовала 41 страна, около 500 участников было. В моей весовой было 9 человек. Я провел 3 схватки. Первая схватка была с колумбийцем, вторая у меня с румыном, и финальная встреча была с монголом. Ну, полуфинальную и финальную встречу я провел досрочно, с явным преимуществом. Салмағыңыз қанша? 94. 94. 94-тен жоғары. 94-тен жоғары, иә. Яғни 94 плюс. Плюс. Негізінен енді бұл Моңғолияда өткен үлкен бір бәйге болғаннан кейін бұл жерде тек қана Евгений мырза ғана емес, 5 алтын, 4 күміс және 1 қола, иә, қателеспесем. Дәл осы спортшылар сіздің шәкірттеріңіз бе? Жоқ, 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 бұл Қазақстан құрама командасы. Біздің Ақтөбеден өкінішке орай 2 адам қатынасты, тағы Аружан Өтебай деген қызымыз 20 жаста. Енді жас әлі тәжірибе керек, болашағы бар шәкіртіміз. Түсінікті. Енді Евгенийді сіз айтыңыз, 10 жасынан бастап осы джиу-джитсуға қатысты деп. Сол жылдардан бері сіз өзіңіз жаттықтырып келе жатырсыз ба? Жоқ, джиу-джитсу бізге пайда болғаны бір 15 жыл біздің төңіректе. Негізі бұл жаңағы айтамыз ғой, жауынгерлік өнерлер сол каратеден бастағанбыз, өзіміз сол каратеден басталды. Қазір жылда бір жекпе-жек қосылады. Ол әлемде өтіп отқасын біз дағы енді қалмаймыз. Енді қалжындап айтамыз, екі қол, екі қол болса бір бас істейтін зат бәрі дүниеде. Ережемен, киім, ережемен айырмашылығы жалпы жекпе-жектер бәрі ұқсас зат қой. Аралас джиу-джитсу аралас жекпе-жекке жатады, себебі жаңағы төбелесі де бар, тікелей жалпақ тілмен айтқанда күресі де бар. Сол себептен Евгений жаңағы айттық қой, өзінің таланты болған себептен жаңағы енді біздің облыста бір адам шығар менің есімде, 5 спорттан спорт шебері, жаңағы ушу, санда, рукопашный бой, ММА. Что у нас еще? Панкратион, джиу-джитсу. Енді олар өте ұқсас
жекпе-жектер, сол себептен шыға береміз. Ал енді Евгений, жасыңыз 40-қа таяп қалды. Карьераны одан әрі жалғастырасыз ба, әлде тоқтатасыз ба? Ну, это моя как бы жизненная кредо, спорт. Сам преподаю, тренирую. Помимо того, что занимаюсь уже 28 лет в спорте, дошел к этому пьедесталу. Воспитываю сам детей, около 100-150 у меня учеников, как у Ашимкали, по всему Советскому Союзу учеников много. Ну, останавливаться никак нельзя. То есть мы пример своей молодежи. Ал енді Ашымырза, бұл ретте Евгенийдің өзі қазіргі таңда өзіңіз сияқты балаларды жаттықтырып жүр. Сіздің шәкірттеріңіз Евгенийден бөлек кімдер бар? Көп, өте көп, қай-қайсын айтайық. Жаңа айтып кеткен расында да, қазір бүкіл әлемде деп айтуға болады. Кешегі жаңағы үлкен додаларда біздің түліктер шығып кеткен, қазір ТМД төңірегінде, одан ар жағында, Израильде, Америкада, Грецияда, Эмиратта біздің шәкірттер жаттықтырып, кейбір мемлекеттен бас бапкерлерді болып келеді. Өте қуанышты. Негізінен жалпы 28 жыл бұл енді аз уақыт емес. Негізінен әрине қаншама күш, жігер, уақытты қажет етеді. Бірақ та жалпы өзіңіз енді жаттықтырушы ретінде, тәжірибелі жаттықтырушы ретінде жалпы спортшы үшін ең үлкен жетістік деп нені айтар едіңіз? Енді спорттық енді біз жаңағы олимпиада бағдарламасына біздің спорттар жатпаған себептерден мына ең жарыстан ең биігі ол әлем чемпионаты. Ал енді ең бірінші біздің мақсатымыз ол денсаулық. Жалпы елдің сосын естен ұмытпау керек біз деген қорғаныс бұлдың бәрі жауынгерлік өнерлер ғой. Біздің шәкірттер, талай-талай генералдарымыз бар шәкірттеріміз, бізден шыққан әскери байланысты ғой. Енді одан кейін жоғары адами қасиеттен айырылмау, керісінше оны дамыту. Бұл жерде енді алдымызға қойған сондай мақсаттар. Ең бірінші денсаулық, адами қасиеттерді күшейту. Содан қалса, бұйырса осылай әлем чемпионы болу. Ал енді жаңа Евгений айтып жатыр ғой, жасым 40-қа келсе де мен бұл спортты тоқтатпаймын деп. Ал сіздің жасыңызға қазір 60-қа таяды. Ал енді сіз бұл спорттан алыстап кеттіңіз бе? Әлде сіз де сол бір жандардың қатарынан көрініп жүрсіз бе? Сіз де бағыңызды сынап жүрсіз бе? Жаңағы біздің алдымыздан айтып кеткен үлкендер, сол жаңағы пьедесталға көтерілуге ешқашан үйренбейді екенсің. Талай-талай додаларда нетіп жүрсек те, кейбірде шыдамай кетесің, сосын қазіргі мүмкіншіліктерді бос жібергің келмейді. Өзім осы 8 ай бұрын Ресейде әлем чемпионатында барып қатысып, жүлдегер атандық. Бұл енді көңіл күйге байланысты, денсаулыққа байланысты, бірақ қанағат жоқ шығар. Жақсы. Енді бүгінгі сұхбатымыздың соңғы сауалы болсын, Евгений Мырза. Алдағы жоспар, мақсат туралы айтып өтсеңіз. Әлем чемпионынан кейін. Планы, цели. Но я думаю, что я добился этого чемпионата мира благодаря таким трудностям. Чемпионат мира не просто так достался. Я думаю, что можно и в следующем году поехать и выиграть чемпионат мира. Тамаша, сәтлік тілейміз. Осындай бір жетістікпен біздің студиямызға келіп жатқандарыңызға мыңда бір алғыс. Енді бұл бір үлкен жетістік деп ойлаймыз. Тек қана алдағы уақытта өсіп өркендей беріңіздер. Қазақтың көк туын аспанда желбіретіп, әнұранымызды шырқата беріңіздер деген тілек білдіргіміз келеді. Рахмет. Сіздерге де рахмет, шақырып жатқандарыңызға көп-көп рахмет.